кез келген әйел құшағым гүлге толса екен деп армандайды. Флорист мамандығын таңдағандар осы арманға жеткендер. Флористика шығармашылық жұмыс. Сырт көзге оңай көрінгенімен, оның да өз тұңғиықтары бар екен. Жақында Қазақстан нарығында тұрақты гүлдер пайда болды. Одан құралған шоқ гүл 5 жыл өмір сүреді. Инновационные технологии позволили вырасти. Инновациялық технологияның көмегімен жылжайларды әдемі гүлдерді өсіруге мүмкіндік туады. Хош есін елгіштігін жоғалтпайтын гүлдерге күнделікті су құйып баптаудың қажеті жоқ. Олар онсыз да ғажап болып көрінеді. Они прекрасно выглядят. Бұл мамандықты игеру үшін гүлдерді жақсы көру жеткіліксіз. Фантазияны талап етеді. Кәсіби маман ретінде білімді қажет. Флорист гүлдердің аттарын білумен қатар, олардың бұзылмауын және қиылған өсімдік сабақтарын, гүлдердің ұзын сабағын ретке келтіріп, сонымен қатар әр түрлі гүлдерден десте жасай алуы тиіс. Сочетание абсолютно разное, потому что настроение у әркімнің талғамы әртүрлі. Кейбіреулері гүлді көңіл күйіне байланысты таңдайды. Сондай жағдайда біз ашық гүлдерді, яғни алқызыл ақ түстерді ұсынамыз. Десе де гүлдердің алуан түрі болса, ол көктемдей құлпырып көңіл күйді сыйлайды. Разные цвета абсолютно, то есть весеннее настроение. Гүл дизайнері шоқ гүлдерді ғана дайындап қоймайды. Сондай-ақ мерекелік шара өткізгенде ғимараттардың безендіру эскизін жасап, интерьерді сәндейді. Например, для спальни идеально подходят тона постельные. Мысалы, жататын бөлмеге жылы түстер қызғылт ақ мүлтіксіз жақын, ал ас үйге қызыл немесе қызғылт сары түстер үйлеседі. Қонақ бөлме үшін интерьерге байланысты ашықта жұмсақ түстер, яғни бөлмеңіздің дизайнына байланысты таңдауға болады. Тұрақты гүлдермен жұмыс істеудің кәдуілгі флорист үшін айырмашылығы бар. Дайын формадағы алқаптың жиектерін жапырақтармен әдемілеп көмкереміз. Гүлдің қауызы желімен жапсырылады, алқапты толтырғышпен жапсырамыз. Жеңіл шыбықтар көлемін келтіріп тұрады. Дайын болғанда лентамен сәндейміз. Для любителей эксклюзивных подарков были созданы такие уникальные. Әуесқойлар үшін эксклюзивті сыйлық бірегей композиция, тірі гүлдердің беті асыл металдармен көмкерілген. Мысалы, мына раушан гүлі 100% күміспен жалатылған, ал мына раушан гүлі 34 каратта алтынмен жалатылған тірі гүл. Флорист мамандығы салтанатты шаралармен тікелей байланысты. Мереке күндері жұмыстың қызатын шағы, түрлі тәсілдер ойлап шығарып, қиялға ерік беретін сәт. Сүйіктісіне әркім өзінше сый тартады, ал флористер тұтынушыларды тың жаңалықтармен тәнті етеді. Мен ақ раушанды ұнатам. Ал мен барлығынан бұрын герберді қалаймын. Маған сәлдегүл ерекше ұнайды. Өкінішке орай, олар көктемде ғана бүршіп жарады.